2019 жылы Ақбұлақ бағдарламасымен салынған су құбырының қызығын көре алмай отырмыз. Бұл Түркістан облысы Кентау қаласына қарасты Теке ауылы тұрғындарының жанайқайы. Ауылға таза су жеткізілетін нысанның құрылысы әлде қашан біткенмен жұртшылық әлі күнге дейін ауыз суға жарымай отыр. Көбі үй іргесінен құдық қазып алған, алайда ондағы су кір жуып, мал суаруға болмаса ішуге жарамайтынын айтады. Үшқайық ауылдық округіне қарасты Теке елді мекенінің тұрғыны Озипа Төребаева осыдан 2 жыл бұрын ауылға таза ауыз су келетінін естігенде қатты қуанғанын айтады. Алайда қуанышы көпке созылмапты. Өткен жылы берілуі тиіс су әлі жоқ. Ауласынан құдықта қазып алған, бірақ оның суы ішуге жарамайтындықтан тіршілік нәрін тасып ішіп отыр. Су ашып болғаннан кейін іше алмай отырмыз. Ішуге тұзды. Суды екі үйден ары тасып ішеміз. Ол тасып ішкен суымыз шақ келмейді. Амал жоқ, сөйменіп отырмыз, осы қашан бізге су келер екен, тұщы су деп күтіп отырмыз. Оның үстіне жаңағы агрот ексек, агротымызда қуратып жіберетін. Сөйтіп іше алмай, ек алмай отырмыз. Тек мал ішуге ғана жарайды, бұлайынша еш нәрсеге жарамайды. Ауыл тұрғындары су жинайтын нысанның құрылысы 2019 жылы аяқталып, Кентау қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мемлекеттік мекемесі қабылдап алғанын айтады. Бірақ белгісіз себептермен әлі күнге дейін іске қосылмапты. Таза ауыз су құбыры тұрып, тіршілік нәрін тасып ішуге мәжбүрміз, дейді ашынған жұрт. Бір де бір халық су ішіп атқан жоқ, пайдаланған жоқ уже. 2 жыл болды, тұр қаңырап бос тұр қазір. Трубалардың бәрі шіріп атыр. Ауылдың 80%-ның бүйрегі ауырады, асқазан ауырады құмнан. Нас судың рахатын көріп атқан жоқ мүлдем. Бұл жоқ кезде ескі линия болған, бұрын кеңес үкіметінен қалған. Ол суды сес мамандары кеп құрамда сынап көп, ішуге жарамсыз дегеннен кейін осын салған болатын. Ауыз судың әлегімен Кентау қалалық әкімдігіне бардық. Ондағылар мәселенің басқа да екенін айтады. Ауыз судан кейін Теке ауылына газ құбыры тартылған. Сол мердігер мекеме газ құбырын тарту барысында ауыз су құбырын бірнеше жерден үзіп кеткен. Соның салдарынан тіршілік нәрі тұрғындарға өз уақытында жетпей отырған көрінеді. Газ құбырын жүргізіп жатқан мердігерлер анықталып, осы қараша айының соңына дейін қалпына келтіруге ықпал жасаймыз. Газ құбырын тартып жатқан мердігер өзінің құқығына кіреді, бұзған нәрсені қалпына келтіруге. Қазір сызбаларын бәрін көтеріп жатырмыз, сол кезде су тартылған. Соның бәрін көтеріп, қайттан қалпына келтіруге осы қараша айының соңына дейін деп келісілді уже. Бәрі дұрыс болған жағдайда тез арада қосуға тырысамыз. Түркістан облысының тұрғындарын таза ауыз сумен қамтуға 24 миллиард теңге бөлінген. Жергілікті билік биыл жыл соңына дейін 155 ауылды тіршілік нәріне қосамыз деп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы.